Бәрін әдемісіздер, мен жаңа Қай жерде тұрсын? Бәрін жылап жатсыңдар ғой. Ана. Ақеркенің жолында жақсы айналады. Жақсы, жақсы. Жаным, қалай жаным-ай, ай, менің жаным-ай, ачок, ачок, ачок. Суретке күшті түседі екен да. Каспиймен саған Суретке күшті түседі екен деді. Мама көйлек алып береді сендерге, жарай ма? Уақыт жоқ просто, қонақ. Кетіп бара жатыр. Что, тебе тоже представить через 20? Мынау ақырғы кетіп бара. Құдай айырылсын. Сен бірдеңе түсініп жыладың ба? Бірдеңе шығарсын. Мақпал апай, ассалаумағалейкум! Қалайсыз? Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Қайырлы кеш. Мереке той құтты болсын. Құтты болсын мереке. Иә. Бауырдың қызын күйеуіне мереке келіп жатырмыз. Қош келдіңіз. Астаналық достармен бірінші кездесіп жатырмын. Сосын қалғандарын аралаймыз. Сарыарқаға, туған жерге қош келдіңіз. Махаббаттың көрсеткіші әлмейіс, екі жастың табыстырған күндері, жастық жалын асыл арман, ақ ниет. Ал екі жас бақытты болсын. Гүлдері. Қызымызды беріп жатырмыз. Күндер, шат күндер, жас жұбайлар, шат күліңдер, шат күліңдер, ән салайық. Би билейік, би билейік. Шарықтасын шатты күндер, шатты күндер. Рахмет. Иә. Рахмет. Осы екі жас бүгінгі дастарханның куәгерлері, ардақты әке, аяулы ана, ақ дастарханды жайдырып, үлкеннен бата алдырып, жастан тілек тілетіп. Ошақтымыз. Жаңа құдамыз. Шешеміз де, барлығы сол Шымкентте туып өскен. Менің өзімнің құдағиларымыз да сол Шымкент, Абай, Сарыағаштың қызы. Былайша айтқан кезде, тұрғылықты сол Шымкенттің, барлығымыз оңтүстіктің тұрғындарымыз. Мынау екі жас бір бірін танысып, білісіп жатыр екен. Құда қаласа, міне, құдалығымыз мың жылдық бола берсін, екі жасымыз бақытты болсын, құда қаласа. Мына Алла тағалам осы екеуін бақытты қылып, білімді, ибалы, иманды азаматтарды өмірге әкелу Құдай нәсіп етсін. Ұрпағымен бір рулы ел бола берсін. Әрқашанда сіз бізіміз таусылмасын, жақсылықты тойларда араласып жүре берейік. Құда қаласа, мың жылдық бола берсін, той той бола берсін, амандықта жолығайық. Мына екі жас, айтарым, бақытты болсын. Екі жастың өмір жасы ұзақ болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Бір ең керегі, бірін бірі түсініп, бірін бірі сыйласып, бірін бірі жаңағыдай демеп жүрсе, ары қарай өмір сүріп кетеді. Екі жақтың ата анасы аман болсын. Әмин. Екі жақтың жаңағы қуанышы ұзағынан болсын, тілейтінім. Мынау өзіңіз сияқты жаны жайсаң, керемет адамдарды көріп, құда құдағиларды көріп, құдашаларды көріп, мынау Мәкеңді көріп мәз болдық. Концертіне барамыз, концертінен көреміз, сөйтіп не, рахаттанып отырмыз. Менің балдарым сізді жақсы көреді. Рахмет. Концерт, тек қана сіздің концертіңізді қойып отырады. Рахмет, рахмет. Сіздің жаңағы өмір жасыңыз ұзақ болсын, апаның жасын берсін. Әмин, әмин. Мерейіңіз керемет жігіт тауып, соның тойына кетейік, Мәке. Әмин. Арман сол енді, иә. Иә, сол. Өзге Бәрінен де ең сұлу, өмірлік дос ең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан. Бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос ең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан. Бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Ойнайық! Рахмет. Махаббаттың көрсеткіші әлдилеп, екі жастың табыстырған күндері, жастық жалын асыл арман ақ ниет. Ал екі жас бақытты болсын. Қызымыз беріп жатырмыз. Шат күліңдер, жас жұбайлар, шат күліңдер, шат күліңдер, ән салайық. Би билейік, би билейік, шарықтасын шатты күндер, шатты күндер. Рахмет. Рахмет. Осы екі жас бүгінгі дастарханның куәгерлері. Ардақты әке, аяулы ана, ақ дастарханды жайдырып, үлкеннен бата алдырып, жастан тілек тілетіп жатыр. Бірі болмаса бірінің батасы, бірі болмаса бірінің тілегі қабыл болса, менің қос балапанымның бақыты деп шешкен ардақты әкеге, аяулы анаға, біздің қос балапанымызды Алла тілден, көзден, бұлттың аласынан, адамның жаласынан сақтасын. Рахмет, қандай күшті. Красота. Мынау менің вкусымдағы, менің ең жақсы көретін гүлім. Бөпе розочка мой, бөпе. Рахмет, рахмет. СМС оқысам деп тұрмын. За ночь 44 сообщения было по S-Food. Всех интересовала цена и адрес. Достар, қазір мен S-Foodқа байланысты барлық прайсты очень. Тойдың гүлі болды не болса да. Мен апаға айтып жатырмын да, мама. Дүйсенка апа, неге анау әдемі Әлия Тұманның қамзолын киіп бармадыңыз десем. Машинадан. Машинадан ұмытып кеткен ғой. Бірақ көйлекпен де әдемі сізге. А қамзолмен екі есе әдемі. Иә, күшті сондай. Сізді ашады екен осындай түс, иә? Ұнай ма өзіңізге? Ұнай. Өткенде де 70 жылдықта осыны киіп барған бір немен, осындай бір көйлек. Күшті.